Қайырлы кеш, қадірлі көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Қадірлі көрермен, төтенше жағдайға байланысты сұхбат беретін жауапты мамандарымыздың жиыны түскі эфир уақытымен тұспа-тұс келгендіктен біз эфирге шыға алмадық. Баршаңыздан кешірім сұраймыз. Дәл қазір студия қонағы Алматы облысының тауарлар мен көрсетілетін қызметтерінің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Қайрат Қажманұлы. Қош келдіңіз, Қайрат мырза. Қайырлы кеш. Әдеттегідей, әріптестеріміз әзірлеген бір бейне сюжетке назар аударайық. Елімізде соңғы мәлімет бойынша COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 460-қа жетті. 29 адам жазылып шығып, өкінішке қарай 3 адам індеттен көз жұмды. Жер-жерде сақтық шаралары қолға алынып, карантин жұмыстары күшейтілді. Себебі індет адамнан адамға жылдам жұғады. Дәл қазір қауіпті дерт еліміздің 13 облысында тіркеліп тұр. Осыған байланысты эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыру қажет. Қазіргі ахуалға байланысты Алматы облысында сақтық шаралары күшейтіліп, залалсыздандыру жұмыстары қолға алынды. Азық-түлік дүкендері облыстық бас санитардың қаулысына сәйкес қызмет жасауда. Ал ірі сауда орындары жабылды. Заңнан аттағандарға қатаң түрде айыппұл салынады. Бірінші сәуір күні Алматы облысында бүтін бір тұрғын үй кешені карантинге жабылды. Бұл жерде 22 мың тұрғын бар. Олардың барлығы енді үйде отыруы тиіс. Облыс аумағындағы коронавирус індетін жұқтырған 9 науқастың екеуі бірдей осы аймақтан шығып отыр. Енді асыл арманда қауіпті вирус таралып кетпеуіне облыс әкімдігі тікелей тапсырма қойды. Қазіргі таңда бұл жерде залалсыздандыру жұмыстары мен қауіпсіздік шаралары қолға алынды. Кешеннің ауыл территориясынан шығуға рұқсат берілмейді, және бөгде адамдар кіргізілмейді. Кешен, тұрғын үй кешенінде 70 коммерциялық нысан бар. Олардың барлығы белгіленген тәртіппен жұмыс істейді. Қазір облыс әкімінің тапсырмасына сай дезинфекциялық жұмыстар ол жерде күшейтілді. Карантин 14 күнге жалғасады. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір сауалыңыз болса, хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген, WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған, сіздер үшін қызмет етеді, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Қайрат мырза, облысымыздағы эпидахуал жөнінде қысқаша айта кетіңіз, сосын асыл арман тұрғын үй кешенінде індет жұқтырған осымен екінші адам болды. Қайдан келген, қалай жұқтырған, айта кетіңізші. Жақсы, Қарасай ауданының іргелі кентінде Асыл Арман деген тұрғын үй кешенінде екі коронавирус жұқтырған адам тіркелді. Біреуі 61 жаста, біреуі 25 жаста. Сондықтан осы кентке облыс әкімінің тапсырмасы бойынша сол ауданды тексеріп, зерделеп, облыс әкімінің орынбасары Байжұманов мырзамен мен бірге барып тексердік сол жерде. Сол жерде аудан әкімдері, полиция қызметкерлері, басқа осы жұмысқа қатысы бар медициналық ұйымдардың бәрін жинап, жәнегі тұрғын үй кешенінің өкілдерін жинап, сол бір шешімге келдік. Бірінші апрельден бастап осы тұрғын үй кешеніне карантин режимі 14 күнге енгізілді. Естуімізше, дүкеннің иесі әрі сатушы дейді. Бұл рас па? Біздің жәнегі эпидемиологиялық зерделегеніміз бойынша әгі кісі сол жәнегі супермаркеттің бір бөлімінде шаруашылық таварды ұстайды өзі жеке кәсіпкер, сол жерде әгі сатушы ұстайды. Қарым қатынастың түгел анықтадық, 24 кісі қарым қатынаста болды, соның ішінде жәнегі сатушы да бар. Бәрін оқшаулап, және провизорлық госпитальға жатқыздық, анализдерін алдық, бұйыртса дайын болады. Бұның алдындағы бірінші адам шетелден келген азамат болған. Ал енді бұл кісі қайдан жұқтырып жүр деген сұрақ туады осы жерде. Енді бірінші
adam sırttan gelse Amerika'dan, Miami'den, bu kişi osu jergilikti, jerden juhturan meselesi var. Sonu kazı zerttep jatırmız. Kaç adam men karım-katnasta bolgan, olar karantinge jatkızıldı mı? Ol adamlar men karım-katnasta bolgandar tabıldı mı, bar mı? Енді жәнегі зерттеліп, біз жәнегі бірінші барған медициналық ұйымға карантин жаптық. Екінші дәріханаға барыпты, о жерді карантинге жаптық. Жәнегі супермаркеттен соң үшінші ол объектінде нысанды карантинге жабылды. Бас аяғы қанша адам айта аласыз ба саны? 24 қарым-қатынаста болған адамдарды бір тәуліктің ішінде біздің мамандар ұйықтамай түнімен анықтап, жәнегі провизорлық госпитальға жатқызды. Жақсы, енді бұл асларман... Олардың арасында, ешқайсында жәнегі клиникалық симптомдары жоқ. Анализін алдық, жартысының кіз дайын, дұрыс анализ шықты, қалғандары қазір дайын болады. Тынышынан болсын дейік. Енді асларман тұрғын үй кешенінде 20 мыңнан астам адам бар дейді. 22 мыңдай адам бар. Енді қазір бұл кешен толық карантинге жабылды. Ол жердегі тұрғындар азық түлікпен қамтамасыз ету, жаңағы дәрі-дәрмек деген сынды қалай? Сыртқа шығып өздігінен алалама жоқ, жаңағындай жеткізіп беріп, қолдарына ұстатама қалай болады? Жақсы, карантин болғандықтан қатаң режим болады ол жерде. Полиция қызметкерлері мен біздің санитарлық эпидемиологиялық қызметкерлер сол жерде бақылау жүреді. Жәнегі әкімдіктен үлкен көмек болып жатыр. Сол жерде арзан бағамен жәнегі азық түлік, жәнегі гигиеналық товарлар, дезинфекциялық товарлар, басқа тұрмысқа керек товарларды сол жерде сатылып жатыр. Содан кейін сол тұрғын үй кешенінің өзінің ұйымдары еріктілер арқылы басқа жеткізетін фирмалар арқылы сол жерге тамақ жеткізіп береді. Және үйден шыққан қоқыс қалдықтарды да алып ұйымдастырады сонда. Сақтық шаралары бар жерде жүргізілген, үлкен дезинфекциялық жұмыстар жүріп жатыр бар жерде. Бәрлеріне жәнегі тұрғын үйге бір чат жасадық. Сол чат бойынша керек ақпараттың бәрі сол жерде бар. Медициналық көмек, психологиялық көмек, санитарлық эпидемиологиялық қызмет жағынан көмек, полиция жағынан әркім, әр адам біздің назарымызда. Тұрғындар сыртқа шығуына рұқсат бар ғой. Аулаға, таза ауа мен тыныстауға деген сынды. Я болмаса жаңағы дәріханаға өздігінен барып келем дегендер болса. Оған қатаң режимде, егер сондай керекті жағдайда сол үйдегі ішінде ең бір денсаулығы жақсы деген азамат қана шығарылады, жәнегі қоқыс шығарып, мүмкін болса дәріханаға, бірақ жәнегі чат арқылы жәнегі алып келу фирмалар жұмыс істейді. Полиция қызметінің жаңағы жіті бақылауында ма? Полиция қызметінің де, әкімдіктің де, біздің санэпид қызметінің бәрін жіті бақылауында. Байжұманов мырзамен бірге барып қайттық дедіңіз, сол жергілікті жаңағы өкілдермен кездесіп, жауапты мамандармен, ол кешеннің ішіндегі азық-түліктің қымбаттап кетпеуіне ақылдастыңыздар ма, әңгіме болды ма? Иә, ондай да кешенді мына әкімдіктің, сол аудан әкімінің, рахмет ол кісіге, үлкен жұмыс жасап жатыр. Сол жерде бір үлкен супермаркетті біз сол режимнің ішінде қалдырдық. Сол жерде сол басқаларға шектеу болса, осы азық-түлік әкелетін, басқа заттар әкелетін және кәсіпкерлерге рұқсат беріледі, уақытында жеткізіліп тұрады, арзан бағамен сол жерде ұйымдастырып жатыр қазірде. Енді мынау облыс көлеміне ойысса, Қайрат мырза, індет шыққан Жамбыл, Қарасай, Іле, Еңбекшіқазақ аудандарында сақтық шаралары қалай жүріп жатыр? Ол жақ тыныш па? Дезинфекция шаралары қалай жүргізіліп жатыр? Енді ол жерлерде жәнегі аудандардың бәрінде біріншіден қарым-қатынаста болған адамдардың бәрін бірінші тәулікте анықтап, бірінші тәулікте оқшауладық. Содан кейін жәнегі үйлерінде болған жерлерінде бірінші дезинфекциялық жұмыстар жүргізілді. Халықтың арасында жәнегі ақпарат жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді ана кейбіреуі үйдегі карантинде отырғандар бар. Олардың қалай жүріп тұруларын бәрін біз айтып беріп жатырмыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум, мен есім ғалым. Мына өзіміздің өткенде участковыйдың нелерге өзіңе жақын азық-түлік дүкеніне и дәріханаға баруға тиіс, ұзақ өзіңнің үй жайыңнан ұзамауға тыйым салынған. Ал ол жақын
Дәріханада бізім іздеген дәріміз болмаған жағдайда ұзақ аптекаға бағуға бізге құқығымыз бар ма, жоқ па, соны сұрақ жауап берсеңіз. Көрермен қай өңірден хабарласып тұрсыз? Алматы қаласынан. Алматы қаласынан. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Алматы қаласынан хабарласып тұр. Иә, дәріханаға жаңағы егер дәріханадан жақын жердегі дәріханадан дәріміз таппасақ, ұзақтағы дәріханаға баруымызға рұқсат бар ма, қандай да дейді. Енді Алматы қаласының өзінің режимі бар, өзінің қаулысы бар. Біздің облыс бойынша дәріханаға баруға рұқсат, және дәріханаларға біз әгі тәулік бойы істейтін дәріханаларға рұқсат бердік. Сондай жұмысын істей бергеніне. Енді мынау төтенше жағдайға байланысты өзіңіз білесіз. Ел президенті мынау жұмыссыз қалғандарға, айлықсыз қалғандарға көмек ретінде 42.500 теңгеден әлеуметтік жаңа төлем көмек жасап жатыр. Дәл бұл төлемнің қиындығы қазір жұртты дүрбелеңге тудырды. Адам көп шоғырлануға болмайды десе де, жан жақта жиналып жатыр. Қазір режиссерларымыз мүмкіндік болса экранға берсінші. Назар аударыңыз, бұл біздің Алматы облысында Талғар, Ұзынағаш елді мекендерінде тіркелген. Сіздердің бақылауларыңызда бар ма, жоқ па бұл? Жалпы ондай жағдайдың болып жатқанын білесіз бе? Артыңыздар. Сіз артыңыз. Енді мына кісілер кіреді ғой, не үндемей тұрсыз? Онда мына артыңыз. Қалғандар өтпейді. Бұл Талғар қаласындағы жағдай Қазпоштаның алды. Мұны қарасаңыз, мына жерде 20-дан астам, тіпті 30-дан астам шығар халықтың нөпірі. Егер барлық сақтық шаралары, қазір біз Алматы облысы мынау күшейтілген режимге өттік. Күшейтілген режимде дәл мынандай жағдай орын алмаса керек еді ғой. Бұл қалай болды? Енді рас мынандай жағдай болса, жәнегі пошта өкілдері, жәнегі банктің өкілдері, жәрдемақы берген органдар, әкімшілік бар, бәрін ұйымдастыру керек болатын. Мынандай кезек болмау керек. Бұл жердің бәріне санитарлық дәрігер немене полицейский қоя алмайсыз. Полицейскілер бұл жағдай бойынша айыппұлға хаттама толтырды осы бойынша, жиналған бойынша. Осынша мүмкіндігінше ұйымдастыру керек. Мысалы үшін бәрін бір күнге шақырмай, әр күнге шақыруға болады. Әгі қашықтықтан жұмыс жасауға болады. Және шоттары бар. Карталарға жіберуге болады деген сияқты. Енді мәселен, банктің алдына көп шоғырланғандардың барлығы жаңа карточкасына түскен сол төлемді көмекті алу мақсатында жиналып жатыр қазір жер-жерде. Сіздер эпидемиолог маман ретінде бұған ешқандай шара жасай алмайсыздар ма? Енді ол шара бойынша мысалы үшін бұрынғы дүкендердің ішінде қалған банкоматтарды біз далаға шығаруға рұқсат бердік. Ол жерде де кезек сақтап біртіндеп алуға мүмкіндік бар. Енді жергілікті жергілікті әкімдер осы жағдайды ұйымдастыру керек. Талдықорған қаласына жаңағы айналасына қойылған 4 санитарлық пост дәл қазір қалай жұмыс атқарып жатыр? Көпшілігі әлеуметтік желіде халықтың кейбірінің жаңа жазбасынан байқап қалдық. Мынау қалаға кіре беріс жерде тепловизормен тексеріледі, дезинфекция жасалады. Бірақ қаладан сыртқа қарай шыққанда ешқандай тексеру жоқ дейді. Бұл екі үлкен қаланың жабылуы, карантинге жабылуы алдында кіріп кеткен адамдардың дәл қазір инкубациялық уақытта жүру қауіптілігі де болуы мүмкін ғой. Неге шыққандар тексерілмейді? Енді біріншіден біз мына облыс орталығымызды, әдемі Талдықорған қаламызды осындай таза күйінде сақтап қалуымыз керек. Сырттан инфекция әкелуге жол бермейміз. Сол үшін біздің мамандар тұр. Бүкіл облыс бойынша, жаңғыз мына Талдықорғанда емес, Талдықорғанда 32 маман болса, бүкіл облыс бойынша бүгін 170 маман күн демей, түн демей жұмыс істеп жатыр. Мысалы үшін, бүгінгі күнге мысалы үшін, және 21 наурыздан бастап 78 мыңнан астам адамды тексеріп кіргіздік біздің облыстың аумағына. Оның 141-і шетел азаматы болды.
Onun 11'in temperaturası bol, başka klinikalar bol, onlar da okşauladık. Ülken, aytkanga oñay, bırak ülken jumıs istep jatır. Kün demey, tün demey, jasına karamay, ayel me, erkek pe, sonun bär jumıs istep jatır. Endi agı sırtka çıkaranga oğan bizdiñ mümkündigimiz az. Onda bizde maman jok onça. Sonuçta kirgen adamlardı biz tekserip jatırmız. Sırtka olar bäri aynalıp kelet bizge keletin bolsa. A başkası transitpen başka jakka barat. Bir jağında tosqaul koyup otırmız. Demek mamandar jetkiliksiz. Mamandar 170 adam bar. Endi bul mesele kötürüldü mi? Mamandardın jetkiliksiz ekenin aittiñiz ba? Bir maman jetkiliksiz ekenin bäri biledi. Endi bugünden bastap yani oblıs akımın tapsırması boyunca tağı da başka mamandardı jumıldıratın boladı. Bizdiñ mamandar endi mına profilaktikalık jumıstarga jäne karantindik rejimdi buzgandardı son saktauga baylanıstı jumıstarmen aynalısatın boladı. Kayrat Mırza, osudan 3-4 saat burun eldiñ aldına çıkıp suhbat bergende, briefingde elimizdiñ bas därigeri Eljan Birtanov Mırza Nursultan qalasında, Almaty qalasında, tağı da birnişe qalalarda auruhanalardın, emhanalardın salınatınını aittı. Bu demek bizdiñ karantin uaqtı sozılat degen söz be? Biz belkim Almaty oblısı boyunca da orındarda äli de köp dep dayındauımız kerek şıgar. Bizdiñ Almaty oblısı boyunca kerekti provizorlık stasyonardın bäri dayın. Oğan kömök jäne bugün Alaköl jakta Alaköl ауданында bir askeri garnizon gospital dayın bolup tur. Bugün mina bizdiñ Şıgıs mikrorayonunda korgans ministri bizdiñ akım oblıstıñ akımı ekeu kesilmen ülken gospital aşpakşı. Sol jerde sol gospitalde 75 orındık gospitalga bar. Odan başka bizde jetkilikti orın. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Сұрайын дегеніміз, дәріханалардың жұмыс уақытын. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Дәріханалардың жұмыс уақытын білейік деп едік. Дәріханалардың жұмыс уақыты, әгі тәулік бойы істейтін дәріханалар сол бұрынғы режимде қала береді. Тәулік бойы жұмыс істей беретін болады. Ол заң жүзінде жазылды ғой уже, да? Ол заң жүзінде міне бүгін ғана жаңа сол штабтан шығып отырым. Әкімнің екі орынбасары бәріміз ақылдасып, сондай режим бойынша қол қойылды. Бүгіннен бастап істей беруге болады. Қала ішінде әлеуметтік желі арқылы хат жазған көрерменіміз бар екен, оқып берейін. Талдықорған қаласы ішіндегі моншалардың жұмысы тоқтап тұр. Қашанға дейін созылуы мүмкін? Жұмыс жасап жатқан моншалар бар ма дейді? Жұмыс жасап жатқан моншалар жоқ. Енді шыдап тұруға тура келеді. Мына шектеу режимін осы қатаң түрде бақылайтын боламыз. Ешқандай монша басқа нысандар істемейді. Кейін жағдай жақсарып жатса, тағы да көре жатамыз бұл сұрақты. Жақсы, енді мынау қазір төтенше жағдай. Үйде жұмыссыз, жаңағы айлықсыз отырған, тіпті азық-түліксіз қалып қалған азаматтарымызға еріктілер тобы әр жерде құрылып, облыс көлемінде жаңағы үйде-үйге барып азық-түлік таратып жатыр. Бірақ өкінішке қарай сақтық шаралары сақталмай тұр. Назар аударыңыз, экранға қараңыз, қазір біздің режиссерларымыз мүмкіндік болса экранға берсін. Еріктілердің жаңағы көмек беріп жатқандар мінекей. Ауласына кіріп, тіпті үйіне дейін кіріп жатыр. Қолдарында арнайы байқасаңыз медициналық қолғап жоқ. Қаншалықты дұрыс? Негізі осылай көмек бергенде еріктілер қандай қадамға бару керек, қалай істеу керек? Міне қараңызшы. Бұл өте дұрыс емес. Бұл жаңағы карантин режимін бұзу болып саналады. Өйткені олар өзінің аяқ киімімен бірге, өзінің және қолымен бірге өзің аяқ киіммен бірге жәнегі үйге вирус әкелуі де мүмкін. Иә. Біріншіден, жәнегі құшақтасып сүйісу деген ол тіпті өрескел нәрсе. Бұны тиюіміз керек. Қайрат Мырза, қазір барлығы үйде отыр ғой, сол үйде отырғандардың іші пысады. Сырттан бір тәтті тағам жегісі келеді. Тапсырыс береді. Тапсырыс арқылы алады. Ең тиімді жолы сол ғой. Енді осы тапсырыс бергенде тамақ жасайтын орында болмаса жаңағы заттай вирустың
келуі мүмкін бе? Ондай уақытта қандай сақтық шараларын жасау керек? Осы тапсырыспен тамақ алғандар не істеу керек? Осындай көмек алғандар. Иә. Енді жаңағы бүкіл қоғамдық тамақ орындарын жаптық қой. Тек қана тапсырыс арқылы рұқсат бердік. Оларға ешқандай уақыт арасында шектеу қоймадық. Егер жаңағы заказ болып жатса, олар үйге әкеліп береді. Үйге кірмеу керек олар біріншіден жаңағы. Екіншіден жаңағы орамасын жаңағы тамақтың зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізу керек болған. Содан кейін сөйтіп алып отырады. Төтенше жағдайдың күшейтілгеніне байланысты осы облысымыз бойынша сіздің өзіңіздің бекіткен қаулыңыз бар. Сол қаулыңызға сәйкес көлікте отырған жүргізуші де бетперде тағуы тиіс деген жері бар. Қоғамдық көлікте соның бас ара жігін ашып түсіндіріңізші. Себебі жолдағы жол полициялары тоқтатып, көлікте жалғыз өзі отырып, маска кимеген азаматтарды тоқтатып жатқан жағдайлар кездесіп жатыр дейді. Бұған не дейсіз? Енді қаулы бойынша және көлікті отырғандардың қоғамдық орында жүргендердің бәрінде бетперде кию керек. Міндетті ма? Міндетті. Сондықтан егер бетперде кимесе, ол кісі айыппұл алуы мүмкін. Көлікте жалғыз өзі отырса да жүргізуші. Жалғыз өзі отырса да өзінің жаңағы ол жаңағы посттан өтіп бара жатыр ғой. Ол постта шоғырланған қанша қызметкер бар, медицина қызметі, полиция бар, басқа кезекте тұрған машиндер бар. Ол жер содан жұқтыруы мүмкін. Либо одарға беруі мүмкін вирусты. Сондықтан кіру әбзетін кию керек масканы. Кешіріңіз, бірақ Біртанов мырза, егер айналаңызда ешкім болмаса, сіз маска тағып жүруге міндетті емессіз деді. Бұны қалай түсінеміз енді? Ол кісі айналада ешкім болмаса деді. Мен сізге айтып тұрмын, постта, пост шоғырланған, кезек қанша? 1 километрге дейін кейде кезек болады. Ол жерде шоғырланған жерде әрине маска кию керек. Жоқ, біз сіз түсінбедіңіз ғой деймін мен. Мәселен, қазір қала ішінде қозғалыс аз. Иә. Мен өзімнің жеке көлігіммен жалғыз өзім бір көшенің бойында кетіп бара жатырмын. Маған маска тағу міндетті ме? Ондай жағдайда далада жүрсеңіз, маңайыңызда ешкім жоқ болса, маска тағуға керек жоқ. Жақсы. Ол біріншіден сіздің өкпеңізді оттегін көп кіргізгенге ингаляция жасағанға болады. Өйткені көп маска кисең, ол да зиянды. Түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайын. Кеш жарық көрермен. Сіз байланыстасыз. Алло. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен Қайрат мырзаға сұрақ қояйын деп едім. Мен Талдықорған қаласынан звондаппын. Менің сұрағым мына маска жайында. Бізде Талдықорғанда мен 5-6 аптека, 5-6-дан да көп аптекаларға кірдім. Маска жоқ еші, резиновый перчатка, медицинский перчатка вообще жоқ. Бар жерде бағасы өте қымбат. Қалай аламыз? 250 теңгеден жоғары, одан да жоғары бағамен сатылып жатыр. Сонда біз үйде отырған жұмыс істемейтін адамдарымыз қандай, қалай аламыз? Оны біз соны түсінбеймін. Көрермен, кешіріңіз, қай өңірден хабарласып тұрмын дедіңіз, қайталап жібересіз бе? Талдықорған қаласы бойынша. Қай микрорайонда тұрасыз? Мен микрорайонда тұрғанда, жастар микрорайонда тұрамын. Мен центрдің өзінде талай аптекаларға кірдім. Қала бойынша? Еш жерде маска, иә, қала бойынша. Еш жерде маска жоқ. Маска болған жағдайда өте қымбат. 250 теңгеден жоғары масканың бағасы. Резиновый перчатка вообще жоқ. Резиновый перчатка болған күнде де ол да қымбат. Екі есе бағаға сатылып жатыр. Соны айтып беріңізші, қалай аламыз, қандай қала. Біз жұмыс істемейміз, например. Мен жұмыс істеймін. Рахмет көрермен, сауалыңыз түсінікті. Жақсы, жаңағы маска бойынша, бетперде бойынша. Шынымен жаңғыз біздің облыста емес, бүкіл республикада, бүкіл әлемде жаңа бетперде тапшылығы бар. Бір рет қолданылатын. Бірақ біздің қазіргі дәріханаларда сатылымда 250-300 теңгеден көп қолданылатын біздің жергілікті өндірістер тіккен маскалар сатылымда бар. Жеткілікті. Соларды сатып алып, содан кейін жуып, қайтадан үтіктеп, қайтадан қолдануыңызға болады. Ең жаңағы перчатка туралы. Перчатка киіп, әрбір адамға керек жоқ. Ол медициналық қызметкерлерге сондай керек. Әйтпесе, мына Құдай берген мына адамның өзінің қолында сондай вирусқа, бактерияға кедергі жасайтын өзінің слой бар. Жеткілікті. Қолыңызды жуып тұрып, және сабынмен жуысаң жеткілікті. Ол перчатканы аптекадан емес, жәнегі базарлардан, дүкендерден сатып алуға болады. Және шаруашылық
перчаткаларды колдонууга болот. Керек болсо. Кайрат мырза, соңгу убакта осу кателешпесек өткөн аптада бул COVID-19дун шаш аркылуу таралуу да өтө жогорку деңгээлде деди. Демек, энди биз азыр басымызды жауып чыгуубуз керек ба, тургундарга осуну түшүндүрө кетиңизчи, азаматтарга. Иә. Энди ол жанагы вирустун өзүнүн эрекшелиги бар, жанагы бул коронавирус жанагы тумоодун кызылчанын вирусуна караганда ауыр. Сондуктан ол шашка болсун, кийимге болсун, жанагы мына еденге болсун түшөдү. Сондуктан еденди көбүрөөк жууп деп турганыбыз сол. Шашка түшөтүн жагдай болсо, шашты жууп туруу керек. Жанагы кийимди даладан келгенден кийин сол кийимиңди жанагы балконго, күнү бар жерлерге илип коюу керек. Таңертең мүмкүндүк эгер сондай вирусу анандай жагдай кыйындау жерлерге барсаңыз, о жерде башка кийим ауыстырып барууга болот. Мейлинче сактык чарасын, жанагы шүбөрөкпен, суулуу шүбөрөкпен сүртүп турууга болот. Маман ретинде мынаны айтыңызчы, азыр халык өзүнчө ем издеп кетти. Кээбир дарыканаларда парацетамол дарысы жокко тен. Лимоннун багасы жаңагы бир данасы 550 теңгеге көтөрүлдү Талдыкорганда. Имбирдин багасы зимбир дейди го, аспандап тур. Жалпы болсо зимбирдин кандай да бир пайдасы бар мы бул вируска? Энди жанагы лимон болсун, жанагы зимбир болсун, баары фитонцидке жатады. Энди ол фитонцид биздин текке айткам жок, адеми каламыз Талдыкорганда жанагы шырша да бар, жанагы самырсын да бар, баары бар. Сонун ол абадагы өлтүрөт. Жанагы лимон жок болсо башка да орун алмаштыратын. Алмаштыратын заттар бар, соларды алууга болот. Эч кандай он нарык өзүн багасын көрсөтөт го. Энди дал азыркы 4-нчү жагдайда бизди тамашалап отурган көрөрмөндөр нени эсте сактоо керек, нени эстен чыгармау керек, айта кетсеңиз мархабат. Энди биринчиден бурун биз айттык, биринчи колуңузду жууп жүрүңүз деп. Азыр биринчи айтатыныбыз үйдө отуруңуз, үйдө отуруңуз, үйдө отуруңуз, сүйтүп бизге көмөктөсөсүз. Энди биринчиден үйдө отуруп мына шыдау керек осы режим шектөө бүткөнчө. Экинчиден жанагы шектеу коюп жатырбыз каулу менен, сол боюнча айыппул да салып жатырбыз. Мине биздин гана кызматкерлер колубуз тийбей жатса да 100'ден аса каттама толтурдук, онун баарын сотко жибердик, сонун 52'сине айыппул салдык. Азыр 2,200,000 айыппул салдык. Сонун ичинде бир кисиге эмгекчи казакта бир кәсипкерге 5 суткага 5 тәүлүккө камоого алынды. Энди ол да жакшы нерсе эмес. Бирок биз оган вынужден соган барганга. Өткөн осындай жанагы санитарлык дезинфекциялык режимди бузуп жатыр. Жана 3'тен көп жыйналууга болмайт. Таксидин өзүндө 3'тен көп жыйналууга болмайт. Таксиге биз сондай коюп отурбуз. Башка таксидин баары жумуш істемейт, тек гана арнайы таксилер гана. Онун кабинанын ичинде о кисинин фото сүрөтү болу керек, о кисинин телефон номеру болу керек, кандай жанагы өндүрүштө кандай иштейтин жеринин аты болу керек. Айтпесе көбүнө карым катынаста болгон биздин кисилер кандай такси менен келди, түрүн билмейт, атын билмейт, ол бизге артык жумуш. Бизге да полицияга да оны бейне камерадан издейт, ол көп нерсе. Сол секилде. Сондуктан үйдө отуруу керек биринчи. Экинчи мине азыр көп жана кәсіпкерлер телефон согат. Бизге да, әкімдікке да, мынаны ашайықшы, мынаны ашайықшы, базарда ашайықшы, ет базарын ашайықшы деген сұрақ. Енді шыдауларыңызға тура келет. Бүгін жана біз жедел штабта болдық. Сол жерде біраз нәрсені қарадық. Соның ішінде мен мына жерде айтып берейін сіздерге. Кайрат мырза, дәл ошол жерден сөзүңүздү бөлө турайын, азыр жалғастыратын болом. Себеби бизге Алматы қаласынан Асыларман тұрғын үй кешенінен хабарласқан көрерменіңіз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менің қояйын деген сұрағым, мен Асыларманнан звондап тұрмын сізге. Жаңа мында айтып отыр, маска бар дейді Асыларманда. Асыларманда аптекалардың ешқайсында маска жоқ. Бар маскалар, например, мен өзім алдым. Мына разовый маска 1,5 теңгеге сатып алдым. Көрермен, сіз байланыста барсыз ба? Көрермен, дәл қазір сіздердің жағдайларыңыз қалай? Азық түлікті не істеп жатырсыздар? Айта кетіңізші. Азық түлік болғанда кеше, например, таңғы 7'де мен шығып, Сабыржан магазинінен
продукты алайын дегенде мені өткізбей қойды Сабыржанға карантин деп. Ал басқа магазиндер жабық болды. И мен далада күтіп тұруыма тура келді басқа магазиндердің ашылуына дейін. Сонымен қатар мен аптекаларға бардым. Аптекалар 8-ден бастап істейді екен. Кешкі 18:00-ге дейін масксіз, перчаткасыз кірмеңіздер дейді. Жамында айтып отыр, перчаткасыз бола береді дейді. Ал аптекаға перчаткасыз кірмейді. Маскының өзі аптекаларда қолдан тігілгендер сатты. 600 теңгеден 150-250 деген баға. Мен айтайын, мүлде жоқ ондай баға. Түсінікті. Сыртқы дезинфекция шаралары, залалсыздандыру шаралары қалай жүріп жатыр Асыларманда? Залалсыздандыру шарасы, мен сізге айтайын, Асыларманда осыдан бірінші рет салған кезде бір күннен кейін келіп жасалынды дезинфекция. Ол кезде карантинге жабылған жоқ. Неге? Сол кезде бірінші тапқан кезде карантинге жабылмады. Вот үшінші адам 12-ші үйден шыққан кезде ғана карантинге жабылды. Ал ол үйдің айналасындағы магазин ол жабылған жоқ. Жұмыс жасап тұр кеше таңертең мен барғанымда. Сол подъездің тура маңындағы тұрған магазин жұмыс жасап тұр. Ол неге жұмыс жасап тұр? Неге ол магазин жабылмайды сонда? Азық-түлік бағасының қымбаттауын байқаған жоқсыздар ма? Ондай жағдайлар болып жатқан жоқ па сіздерде, дүкендерде? Азық-түлік бағасы арасында бар, қымбаттағандар да бар. Мәселен... Алмалар да қымбаттап кетті. 350-ден болған алмаларды 550-ден 600-ден алып жатырмыз. Алмалар да қымбат, картошка да қымбаттап кетті. Нанның бағасы тұрақты ма? Нанның бағасын мен сізге қазір айта алмаймын, себебі мен нан алмадым әлі біразға дейін. Магазинге де шыға алмай отырмын. Барған кезде сразу көп-көп товардан алып келіп аламыз, отырамыз болды. Бір аптаға, екі аптаға жететіндей қылып шамамен. Жақсы көрермен, хабарласқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Амандықта жүздесейік. Қайрат мырза, қалай жауап береміз? Жаңағы бетперде туралы. Кешегі күннен бастап 35 мың осы жерде көп қолданылатын маскалар берілді. Әрбір аптекаларда бар. Енді ол жерлерде толқулық болып, ажиотаж болып бәрін сатып алып қойды ғой. Тағы да міне бүгін қарасаңыз, қазір ол жерлерде аптекте бар. Жәнегі дәріханаларда аптек бар. Жәнегі тағы немен тұр? Карантин туралы айтып кеттісіз де. Ол әлгі біздің ауырған және вирус жұқтырған кісіміз, ол басында ол магазинде мен болмадым деп айтып отырды. Сондықтан ол жерге негіз болған жоқ болатын жапқанда. Сонан кейін үшінші рет сұрағанда барып, бардым дегеннен кейін біз ол жерде карантинге жаптық. Сонда біз жаңа бір медициналық орталықты карантинге жаптық. Ол кісі барған аптеканы карантинге жаптық. И үшінші жәнегі үлкен супермаркетті карантинге жаптық. Ол енді уақытында жасалған шешім, уақытында жасалған шектеу деп ойлаймын. Енді маска туралы сіз үйде отырсаңыз, үйде маска тігіп алуға мүмкіндігіңіз бар. Соны қолдануыңыз керек. Жақсы, Қайрат мырза, уақыт бөліп біздің студиямызға келіп, көрермендеріміз үшін сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Мен сіздермен қоштасамын. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы республиканың түкпір-түкпірінен 100-ден астам хат келді. Барлығы ескеріледі. Біз міндетті түрде жауап береміз. Амандықта жүздесейік. Сау болыңыздар.